Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Қаланың іргесіндегі қоныстарда қызыл су басқалы бүгін тура 2 апта өтті. Мектептерді бір жетіп аналаған жұрт, қазір пәтерлерді жағалап жүр. Қираған үйлердің орында сол күйі қозғалмастан жатыр, орлық тонау тыйылар емес. Ал топан судың зардабын тартқан тұрғындар биліктен әлі де үмітті. Айман Болатқызы. Мы заняли деньги в пределах сумме 3 300 000. 3 300 000 тенгені бір кәсіпкерден қарызға алдық. Қаржыны 110 отбасының әрғайсына 30 000 тенгеден үлестірдік. Осы 30 000 тенгеге олар пәтер жалдайды. Ылғи көп балалы отбасылар. Бұл 30 000 тенгеге қазір Құрқылтайда ұясын жалға бермейді. Бастарына үс түсіп көрмегендері мұны бәлкім білмес. Ал бір түнде баспаналарынан айырылған қараша халық комиссия мүшелері кеңселерде қағаздан бас көтере алмай жатқанда өздерін жамалдай тұруға мәжбүр. Но без гордости мы кое-как пер, квартирге барн уйлерин басалам без баслак плазны барнандарди. То чесаки инду кранматок, инду айгулдигом мен курсун бар, навали это тани уйлдак. Чес сарайн ашпер мен паналайн на вотсун алпкиндин курсун ауру тавасндит. Онда пешчок, онда жанага, нишкане светчок, затунда койда. Басқа жүр, үйінің үстіне отырды. Махамбет кезіп-кезіп жүрдім. Махамбет кәйтті, 30-ға бермейді, 35-40 сұраймыз. Махамбет өзі айтты соны. Сосын мен қалағыры бетке алмай қалдым. Квартира 40-45 сұрап тұр жүр. Мысалына жүргіріктерді бұттыр жүр. Тек қана апшетелерді 25 сұрап тұр. Бізде 40-қа таптық. Махамбет ауылының Нобай Ырғыз ауданынан көшіп келгендер бір-бірімен таныс, туыс, бір-біріне қол ұшын созайын десе, өздерінің де оңып тұрған шамалы. Құлап атқан үйде тұрғындарын тумалар едік, ағайындар, соны жағдайларын білейін деп келгенмін. Келсем өздері жоқ екен, қызы больницадар, ауыратын қызы бар. Екі баласы, ер баласы, бірақтан олар разнорабочий, әр жерде жұмыс істейді. Өзі тоже пенсияда. Мен үйлерінің сиқы мынау саманнан салынған үй ғой. Қиналып тұр, қиналып жүр. Жен кеше 31 берген 30 000 да қиындау болып тұр енді. Жалдауға келмейді дейді, 40-45 сұрап тұр деп. Жаңа келсем мына көршілер айтып тұр ғой. Келсем мына көршілері қарап жүр екен үйді. Қиындау енді жағдайлары. Үлкен былай бойжетіп қалған қыз еді, бірақ ол ауру больницада жатыр. Өте қиын болып тұр. Кішкене көмектесіп, көмек қолын созсаңыздар. Кеше халық көмектесті, 40-шы мектепте болды. Халық төгіп салды, жақсы болды. Саман кірпіштен соғылған үйлер ылғалдан бірте-бірте жерге кіріп барады. Әне-міне шатырлары ортасына түскел тұр. Ал есік терезесі алқам-салқам болып тұрған баспаналардан ұрығары қолдарына іліккен алып кетіп жатқан көрінеді. Бұл менің көршім тапсырып кеткен маған. Күніне екі кесесін үйімді қарап қой деп. Бұл үйде де ұрлық болды. Бұл қазір өзіне естіп ұрлық болды дегенді. Үйім тоналып кетті деп. Туысының үйін ұрлардан қорып жүрген Күлпара Пірімжарованың өз лашығы да жарамсыз. Мен жағдайым жоқ тоғы. Есігімнің алдына кетіп тұрған газдымы кіргіз алмады. От жағы отырдым, көмір сатып алып, ағап сатып алып. Сол пешім құлақ балып атыр ғой енді. Енді мен жағдайым болса газды кіргізбеймін неге, тақалып тұрған газды кіргізбеймін неге мен. Енді мен далада қалдырмаймыз деп келген адам. Далада қалмайсыздар, далада ешкімді қалдырмаймыз деп қайдан білейін енді. Сенем бірақ қалдырмай ма деп, бірақ жаздың ортасы болып білмеймін. Комиссия әлі жетпеген үйлер қаншама, ал Күлпара Пірімжарованың үйіне мобильдік жұмыс тобы келіп кеткен. Қарап-қарап, бірі үйге күрделі жөндеу жүргізуге жеттепті. Күлпара Пірімжарова болса, үйінің адам тұруға жарамсыз деп танылғанын қалайды. Міне мына үйдің түрі суға кетті, құлап жатыр міне. Енді қалай күн көретінімізді білмейміз. Бұны салатын біздің жағдайымыз жоқ. Өзіміз шаққа салынып 20 жыл 30 жыл жүрді осы көргендерін. Көшілердің үйіне, әркімнің үйіне барып жүрміз, квартира жалдап отырмыз. Валентина Аталиева да үйін жөндеуге емес, қайта тұрғызуға көмек сұрайды. Саман кірпіштер ылғалды сіңіріп алған, үйдің іргетасы жерге кіріп кеткен. Ал қабырғалары төменгі жағынан бастап үгітіліп жатыр. Кетем бара-бара ма кеткенінен отырады уже мына қара су әлі. Ал сырт жағын көрсеңдер вообще су ылғал. Уже жоғарыға кетіп баратын. Міне уже бәрі бітіп кеткен. Ал ол бұған отыра бермейді ғой ертең көмек өкімет көмек берсе түгел берсін. Коридор құлаған жерге ғана бермейді түгел есептеп түгел берсін. Міне. Болды ғой міне ар жағы уже міне үңгіліп жатыр. Міне осы жардың ары қарай жалпағынан кетіп жатыр уже. Ар жақ үйдің сырты да осылай үйдің іші де осылай міне. Көктемгі су тасқыны аяқталды. Су тоғандардан басқа төніп тұрған қауіп жоқ. По результатам сәуірдің 15-16 күндері күш алған су тасқыны басылды.
Қазір барлық су қоймалары қалыпты режимде жұмыс жасап тұр. Облыстық қалалық әкімдіктерде топан судан зардап шеккендерге көмек көрсету мақсатында комиссия құрылды. Қазір барлық шығындар есептелуде. Инженерлік инфрақұрылым қалыпқа келтіріледі. Қоршаған ортаға келтірілген залал жойылады. Қызыл судың зардабын көргендердің қайғайсына айтқысаң да қайырды қарапайым халықтан көрдік дейді. Олардың еріктілерге көрші облыстардан жеткен қала тұрғындарынан жиналған гуманитарлық көмектерге алғысы шексіз. Енді жанашыр билік қандай шешім қабылдайды деп күтіп отыр. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Ақтөбе футбол клубының бұрынғы бас директоры мен облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының экс-басшысы Ескендірбек Махановқа қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Бүгін нөмір 2-ші қалалық сотта Васильев судья Гүлнар Тілеповадан Ақтөбе футбол командасының бұрынғы бас жаттықтырушысы Юрий Уткулбаевты шақырып тергеуді сұрады. Одан өзге бұрын өзі қызмет қылған Жетісу футбол командасынан директор ретінде алған жалақысы туралы толық мәлімет сұратуды өтінді. Они должны быть конкретизированы при заявлении ходатайства. Судияға өтініш жасаған кезде куәгерлер туралы нақты айтылу керек. Кімді, не үшін сотқа шақыртуға жетекенін. Юрий Уткулбаев 2016 жылы Ақтөбе футбол командасының бас жаттықтырушысы қызметін атқарды. Бірақ ол осы қылмыстық іске қатысты не айталады? Ал Васильевтің Жетісу футбол клубындағы жалақысы мен сыйақылары жайында сұранысы бойынша. Оның да қылмыстық іске еш қатысы жоқ. Васильевке қазір жергілікті клубтың ақшасын талан-таражға салды деген айып тағылып отыр. Алушының өтініштерін прокурор құптамады. Васильевтің екі өтінішінде нақты деректер келтірілмегендіктен негізсіз деп отыр. Ал Ақ Қызылдар клубының бұрынғы басшысы мемлекеттік айыптаушыға қатысты судьядан ескерту жасауды сұрады. Васильев прокурордың келтірген мәліметтері әдейі ұйымдастырылған дейді. Дәрігерлер мен әлеуметтік сала қызметкерлері, теологтар мен бизнес жаттықтырушылар, имамдар бір ай бойы аудан ауылдар алып, халықтың арыз шағымын тыңдады. Денсаулығын тексеріп, жұмыссыз жүргендердің еңбекке араласуына септік етті. Ауыл мешітіне имам тағайындап, интернетте ашықтан ашық насихатталған террористік мазмұндағы 163 материалдың көзін жойды. Бұл өткен жылы бас прокуратура бастап, жергілікті әкім қолдаған халық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасы бойынша бір айда атқарылған жұмыстары. Бүгін облыстық прокуратура қорытындысын шығарды. Халық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасын бас прокуратура бастап, жергілікті әкімдік қолдап, жұмыс әлі жалғасып жатыр. Ақтөбе қаласы мен Алға, Байғанин, Темір, Мұғалжар, Шалқар аудандарына биыл әлеуметтік қызметкерлер мен дәрігерлер, теологтар мен имамдар, бизнес кеңесшілер тағы да барды. Кездесу мешітте, мектепте, ауруханада, кәсіпорындарда ұйымдастырылған. Жатағым жетегінде жүргендердің көшін бастап тұрған Темір, Мұғалжар, Шалқар аудандарында теологтар топтық емес жеке кездесу жүргізген. Әзірге 40 адам өз көзқарасын өзгертуге бейім екенін көрсетті. Тура жолға түсіру жұмыстары әрі қарай жалғасады. Прокурорлар бастаған жұмыс тобы террористік тұрғыда осал нысандарды назардан тыс қалдырмаған. Әрі интернеттен террористік мазмұндағы 290 материал табылып, оның 163-і жойылды. Стратегиялық маңызды объектілер, мысалы үшін жарылғыш заттар қорғалатын, ол мысалы халыққа қатысты, халықтың көп жиналатын орындары, үлкен сауда дүкендері, базарлар, кинотеатрлар, сол сияқты халықтың көп жиналатын орындары, ол оқу, білім беру, медицина ұйымдары, яғни емханалар мен мектептер, сол сияқты өзінің мақсаты, жұмысының мәні бойынша террористік тұрғыдан осалдық танытатын объектілер. Мемлекеттік техникалық қызмет бар, ақпарат және коммуникациялар министрлігінің құрамында сол қызмет жаңағы оқшауларды жүзеге асырады. Біз террористік мазмұндағы материалды анықтасақ, біз сол жаққа сілтемен жібереміз. Олар техникалық мүмкіндіктер болса бірден жойып тастайды. Егер өздерінің мүмкіндіктері болмаса, сол сайттың әкімшісімен, егелерімен бірге жұмыс жасайды жоюға. Ал әлеуметтік қолдау бағыты бойынша 44 адам жұмысқа орналасты. Сонымен қатар 24 балаға жәрдемақы тағайындалды. Ауыл адамдарының денсаулығы тексеріліп, 300-ге жуық баланың тісі емделді. Облысымыздың ең үздік деген дәрігерлері аудандарға, ауылдарға шығып, тұрғындарға медициналық қарау жүргізді. 500-ден астам пациент емдедік. Ақтөбедегі клиникаларға 141 ауыл тұрғындары жеткізіліп жатқызылды.
кейбіреулер шығып түлгерді, кейбіреулер бүгін күнге дейін емделуде. Жүзге жуық оқушыны сауықтыруға алдық. Мысалға Байғанин ауданының тұрғыны Ералиева санитарлық авиациямен бірінші Ақтөбеге жеткізіліп, Ақтөбеден санитарлық авиациямен Астанаға жеткізіліп, ол жақта ол кісіге жүрегіне ота жасалды. Облыстың бас хирургы бастаған топ аудандарды аралап, онда бұрын тек облыс орталығында жасалатын 25 операция жасады. Жоба аясында ауыл балалары үшін тегін білім алуға мүмкіндік туды. Жұмыс тобы 37 баланы іріктеп алып, олардың колледж бен лицейлерде тегін оқуына мүмкіндік жасамақ. Бір айға созылған жұмыс кезінде 7 топта 130-дан астам сарапшы еңбек етті. Олар 57 ауыл мен 5 қалаға барып, 100 мың адамды қамтыған кездесу өткізді. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік. 1 мамыр күні Ақтөбеде бір шаңырақ астында мерекелік шеру өтеді. Мектеп оқушылары, студенттер, мемлекеттік мекемелер мен кәсіпорындардың жұмысшылары, барлығы 3000-нан астам адам Мир бизнес орталығынан бірлік пен келісім сулы жасыл гүлзарына дейін жаяу жүреді. Сол саябақта шеру қатысушыларын бірлігі жарасқан Киелі Ақтөбе атты әдеби музыкалық хореографиялық композиция күтіп алады. Әрі қарай мерекені облыстық филармония ұжымы жалғастырады. Сондай осы алаңда бір шаңырақ астында атты қыстырғышпен ұстатылған суреттердің көрмесі, мәдени бірлестіктердің көрмелері, бауырсақтар қаламыздағы мейрамханалар мен кафелер арасындағы байқаулар, сондай ақ қолөнер бұйымдарының көрмесі және әр ұлттық өнімдері сатылады. Қаланың басты алаңдарында атап айтқанда орталық саябақта, ретро және Пушкин атындағы саябақтарда металлургтер мәдениет үйінде концерттер ұйымдастырылмақ. Мереке таңғы сағат 11-де басталып, түскі 2-ге дейін жалғасады. Бұл күні қаладағы барлық субұрқақтар іске қосылады. Кешкі сағат 8-де ақтөбеліктер Абай атындағы гүлзарда субұрқақтар шоуын тамашалай алады. Мейрам Тұңғыш президент атындағы орталық саябақта ретро әндер би кешіне ұласады. Соңғы 4 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келе жатқан оқушылардың жылы ұя қайырымдылық акциясы бұл жолы көктемгі су тасқыннан зардап шеккен отбасыларға қол ұшын беруге арналады. Қалалық оқушылар сарайына жиналған мектеп оқушылары мен аға тәлімгерлерге концерттік бағдарлама ұсынылды. Қазіргі кезде біздің Ақтөбе қаласында көп адамдардың үйлері суға кетіп жатыр. Соған біз көмек қолын созу арқылы оларға жаңағыдай әртүрлі мектептерде әртүрлі қайырымдылық қорларын өткізіп, тіпті қазірдің өзінде осы қалалық оқушылар сарайында қайырымдылық акциясын, яғни акциясын өткізіп жатырмыз. Жылдары оқушылар күшімен сырқат мүгедек 6 балаға көмек көрсетілген еді. Ал биылғы қайырымдылық акциясының басты мақсаты барынша қаражат жинап, баспанасыз қалған қала тұрғындарына қол ұшын созу. Бүгінгі шараға 50-ге жуық білім ордасының оқушылары мен ұстаздары қатысты. Жылоя акциясы мектептерде өткізілген қайырымдылық концерттермен, арнайы ұйымдастырылған жәрмеңке көрмелерімен басталған болатын. Енді қорытынды шара барысында жиналған көмек қолғанат Ақтөбе қорының есебіне аударылатын болады. Вакцина әрекет етеді. Бұл арасан Ақтөбе жауапкершілік шектеулі серіктестігі дәрігерлері өткізген акцияның атауы. Салауатты өмір салтын насихаттаушы ақхалаттылар бүгін қаладағы сауда орындарының біріне барып, ақтөбеліктерді екпе жасатуға насихаттады. Шара дүниежүзілік иммундау апталығына орайластырылған. Бүгін шара мақсаты халықты иммунизацияға қалыптастыру. Иммун профилактиканы жеткізу адамға түсіндіру, балдардың иммун профилактика алуы сол. Жалпы екпеден бас тартатын адамдар көп пе? Өте көп. Соларға біз түсіндіруіміз керек, үйретуіміз керек, балдарды ектіру керек. Көбісінің бас тартуы түсінбестіктен, ата-аналардың түсінбестігі, жаңағы сауатсыздығы, медицинада сауатсыздығы. Дәрігерлердің мақсаты халыққа екпенің еш зияны болмайтынын жеткізу, жұқпалы аурулар жөнінде ақпарат тарату. Мұндай акция 30 сәуірге дейін жалғаспақ. Дәрігерлер балаларға вакцина егуден бас тартып отырған ата-аналардың жылдан жылға көбеюіне алаңдауда. Мәселен, сәбейіне туғалы бірде-бір екпе жасатпаған қала тұрғындары бар. Дені діни нанымына байланысты егілмегендер, сондай-ақ вакцинаның тиімділігіне күмәнмен қарайтындар, дейді мамандар.
Ұстаздар ағылшын тілін үйреніп жатыр. Химия, биология, физика және информатика пәндерінің мұғалімдері 10 айлық курстан өтуде. Мектептегі үш тілділікті дамыту мақсатында алғаш қолға алынып отырған жобаға қатысуға 20 мұғалім ниет білдірген. Шахар мектептерінің 20 ұстазы ағылшын тілін меңгеруді бастады. Олар 10 ай бойы шет тілін тегін үйренеді. Химия, биология, информатика мен физика пәндерін болашақта үш тілде оқыту үшін. Курста қатысушылардың бірі Жұлдыз Өтеген. Номері 56-шы орта мектептің химия пәнінің мұғалімі. Оның айтуынша арнайы курста білім жетілдіруге мүмкіндік мол. Қана ағылшын тілінде сөйлеп қана қоймай, оны химия, физика, биология, информатика пәндерінде де қолданып, сол пәндерде қолданылатын әртүрлі терминдерді ағылшынша білулері қажет керек деп ойлаймын өзім. Негізі біз міне мұғалімдер осы семинарда оқып жатырмыз, оңай бізді өте жақсы оқытып жатыр, екі тренеріміз бар. Мұғалімдер күніне 8 сағат тіл үйренеді. Жұмыс орындарынан босатылған жалақылар да төленеді. Курс мемлекеттен қолдау тауып, педагогикалық шеберлік орталығымен ұйымдастырылған. Мамандардың айтуынша, жылға жуық уақытта қатысушылар ағылшын тілінде еркін сөйлейтін болады. Благодаря инициативе президента наше государство приступило к реализации. Білім беру жүйесіне үш тілділікті енгізу президенттің бастамасы. Қазір ол үшін барлық жағдайлар жасалып жатыр. Балаларға үш тілде білім беру үшін соған сай мамандарды даярлауымыз қажет. Қазір 20 мұғалімді оқытып жатырмыз. Курс соңына дейін білімдерін толық жетілдіреді деп ойлаймын. 10 ай оқиды. Арасында 2 ай каникул алады. Кейін қайта жалғастырады. Ағылшын тілі курстары ел бойынша бірнеше бірлестіктің көмегімен жүріп жатыр. Оқу аяқталған соң әр қатысушыға халықаралық сертификат беріледі. Сондай-ақ шет тілін үйренген ұстаз білім беру саласында 3 жыл міндетті түрде қызмет ету керек деген талап қойылады. Ал 4 қыркүйектен бастап аудан мектептерінің 31 мұғалімі ағылшын тілін меңгеруге кіріседі. Асел Салимова, Әлім Жамалдабеков, Тәулік.